3 қаңтар күні мемлекеттік егемен Қазақстан газетінде президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың сұхбаты шықты. Онда елдің ішкі сыртқы саясаты, экономикалық әлеуметтік ахуалы баяндалады. Сұхбатта президент өзі 2 жыл бұрын ескертусіз оқ атуға бұйырған, кемі 238 адам өлген қаңтар оқиғасын біршама айтқан. Осы тұсына тоқталсақ. Дүрбелеңнің негізгі себебі жылдар бойы қордаланған әлеуметтік-экономикалық проблемалар дейді президент. Ал ұйымдастырушы ретінде лауазымды тұлғалардан тұратын қылмыс әлеміне де күшті құрылымдарға да ықпалы зор әлдебір топты меңзейді. Қатысушыларды бұрынғыдай бұзақылар, экстремистер, діншілдер, сырттан келген лаңкестер деп сипаттайды. Бірақ тағы да нақты ешкімнің ешбір ұйымның атын атамайды. Журналисте қазбалап сұрамай. Тоқаев қаңтар оқиғасы кезінде біреулер оған елді тастап кетуге кеңес бергенінде сөз етеді. Мұнда да кеңес берушінің нақты кім екенін айтпайды. Сол кездегі ахуал өте күрделі болды. Еліміз құрдымға кетуге шақ қалды. Бұған жол бермеу үшін барлық іс-әрекетті күндіз-түні бақылап отырдым дейді ол. Тоқаев ұстазы Нұрсұлтан Назарбаев 2019 жылы президенттіктен кеткен соң әлде біреулер елде қосарланған билік жүйесін орнатуға тырысқанын айтады. Бұған дейін Ақорда Қазақстанда қос билік жоқ деп келген. Сөзінше президент жоғары қолбасшы, ал бұрынғы президент қауіпсіздік кеңесінің төрағасы болу қаңтар дағдарысына әкеп соқтырған алғышарттың бірі. Біресе ана, біресе мына кабинетті жағалаған шенеуніктер ақыры от басты. Назарбаевқа жақындарының саяси құйтырқылығы жөнінде ашық айттым дейді ол. Сондықтан мемлекетте үлкен және кіші президент болмауы керек. Кеттің бе? Қайрылма дейді президент. Президент жауабынан соң журналист қаңтар оқиғасына, демек бұл жүзеге аспай қалған мемлекеттік төңкеріс деп баға береді. Артынша ендеше қаңтар оқиғасын халық көтерілісі, тіпті революция деп жүргендерге не айтар едіңіз деп сұрайды. Тоқаев бұрмалап көрсетудің қажеті жоқ. Бұл халық көтерілісі болды деген пікірлер қылмыстық әрекеттерді ақтау үшін айтылады деп жауап берген.